Шымкент қалалық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы паралды деген күдікпен ұсталды. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Асхат Жұмағали хабарлады. Сондай-ақ төтенше жағдайлар министрлігінің жоғары лауазымды тағы бірнеше қызметкері қамауға алынған. Нақтырақ айтқанда министрліктің өртке қарсы қызмет комитетінің төрағасы және Жетісу облысы бойынша төтенше жағдайлар департаменті бастығы паралды деген күдікке ілінді. Олар өртке қарсы қауіпсіздік саласындағы қамқорлығы үшін кәсіпкерлерден жүйелі негізде пара алып тексерілетін ұйымдарды келісімшарттар жасау арқылы олардың қызметтерін сатып алуға және уақытылы ақы төлеуге мәжбүрлеген деп күдіктенеді. Пара сомасы 100 мыңнан 4 миллион теңгеге дейінгі аралықта. Кеше ғана біз жоғары лауазымды тұлғалар тобын әшкереледік. Оның ішінде төтенше жағдайлар министрлігінің өртке қарсы қызмет комитетінің төрағасы, Шымкент қаласы және Жетісу облысы бойынша өңірлік департамент басшылары. Сондай-ақ Ұлытау облысының департаменті басшыларының бірі бар. Олардың барлығы өртке қарсы қауіпсіздік саласындағы кәсіпкерлерге қамқорлық жасаған үшін жүйелі негізінде пара алды деп күдіктелуде. Күдіктілер ұсталды, сотқа дейінгі тергеу басталды. Айта кетейік, азаматтық қорғау полковнигі 44 жастағы Мадияр Жақсыбаев 2020 жылдың қараша айынан бастап Шымкент қалалық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы қызметін атқарды. Бұл тағайындауға дейін ол айтулы департаменті басқарған, бүгінде күдіктілер қатарынан табылып отырған Нұрболат Дербісовтің орынбасары болған.